8 наурыз халықаралық әйелдер мейрамының сән салтанатын жарастырып жақсы тойлады ел. Мемлекет басшысы да жылдағы дәстүрден жаңылмай, әр саланың үздігі болған үкілі қыз келіншектерді ақордада жинады. Әсерлі әңгіме мен әдемі әзілге толы жиын турасында тілшіміз Мұхтар Ыбырайым толығырақ тарқатады. Әдетте саясаткерлер мен шетелдік меймандарды қарсы алатын ақорда қыз келіншектерге толы. Президент сарайын көктем шуағына бөлеген арулардың көңіл күйі ерекше көтеріңкі. Елбасының өз аузынан құттықтау есту екінің біріне бұйыра бермейтін бақыт. Сондықтан бұл кездесуді асыл жандар асыға күтті. Олар Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналды. Қарапайым арулар емес, ел алдында жүрген үздік әйелдер. Нағыз іскер, еңбекқор, шығармашыл. Күйбең тіршілікте тер төгіп қана қоймай, бір-бір отбасының ұйытқысы болып отыр. Елбасының оларға құрметі ерекше. Ананы, әйелді әр уақытта құрметтеп, жоғары дәрежеде санап өткен халықпыз. Батыр аналарымыз елбасына күндіз-күнде қолына қару алып, отанын қорғаған ерлермен бірге, ел үшін ер азаматтармен бірге жауға шапқан, бояғыдан келе жатқан белгілі бізге Бопая ханым, Хиуаз Доспанова, Әлия Мәншіктер, өшпес ерліктерімен елдің санасында қалғанын бәріміз білеміз. Бүгінгі Қазақстан әйелдері сол парасатты жалғастыратын, жолын жалғайтын ізбасарлары. Айша бибі айғанымдардың бүгінгі ізбасарлары жарабақ тұр. Еркектерімен иық тіресе қоғам өміріне белсенді араласуда. Мәселен, еліміздегі мемлекеттік қызметкерлердің 55% әйелдер, шағын және орта кәсіптің жартысына жуығы нәзік жандыларға тиесілі. Саясаттан да орнын тапқандар аз емес. Депутат, министрлердің біразы бұрымдылар. Демек, әйелдердің кез келген саланы тізгіндеуіне кедергі жоқ. Все вы вносите неоценимый вклад в развитие страны. 12 лет назад я поставил задачу довести представительство женщин во власти до 30%. Тогда это казалось невероятным. Государственный аппарат в основном состоял из мужчин, которые женщинам, конечно, не советовались, но принимали решения сами. Мужчины эгоистичные, но женщин тоже бывает, правда. Не так сильно они хотят. Но двое супруги поссорились, говорят, давай, ну что будем ссориться, давай помиримся. Значит, мы, говорит, виноваты оба, но ты больше виноват все же. Әйел үйдің берекесі. Әкеден ақыл, анадан мейір деген бар. Демек, аналардың басты борышы бала тәрбиесі. Келер ұрпақты еңбекқорлыққа, салауатты өмір салтын ұстанып, тіпті инновацияға баулу аналардың қолында. Вы понимаете, мы понимаем, что забота о доме, детях остается вашим главным предназначением. В уста матерей заложен социальный код нашей нации. Именно женщины воспитывают в каждом любовь к труду, умеренность, бережливость, воспитание в семье. Самое главное все же. Недаром говорят, песня, которую мать поет у колыбели, сопровождает человека всю жизнь. Наверное, мы все помним эти песни, даже я помню. Мемлекет басшысы ана мен балаға қолдау көрсету мәселесіне назар аударды. Оларға қарастырылған қаржы жылына 160 миллиард теңгені құрайды. Оған қоса ата-аналарға 120 миллиард теңге мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры есебінен төленіп отыр. Соңғы 10 жылда ана өлімі 3,7 есе, бала өлімі 1,5 есе төмендеген. Оның үстіне елдегі демографиялық ахуал жақсарды. Елімізде жыл сайын дүниеге келетін балалардың саны арта түседі, ол қуантады. 2003 жылы өмірге бір жылдың ішінде 250 мың сәби келетін болса, былтыр 410 мың отбасы бесік тойын тойлады. Тәуелсіздіктің ел болғаннан бері 25 жылдың ішінде 7,5 миллион сәби дүниеге келді. Бұл 7,5 миллион ананың қайталанбас ерлігі деген сөз. Бүгінде әрбір 10 қазақстанның төртеуі тәуелсіздіктің перзенті. Біз тұңғатып, тұшқашып жүріп, жасаған қыруар жұмысымыздың бәрі ұрпақтың болашағы үшін екенін мен ылғи айтып келемін.
Елімізде балалар үйі тәрбиеленушілерінің де қатары кеміп келеді. Соңғы 3 жылда жетімдер саны 30%-ға азайған. Тағы бір қуантарлық жағдай. Көп балалы отбасылар көбейді. Нұрсұлтан Назарбаев солардың бірі, жеті бала тәрбиелеп отырған Оксана Мукашеваны алтын алқа наградасымен марапаттады. Өмірде сәтсіздіктерге кезігіп, кейін әлемді мойындатқан жандардың құпиясы ана махаббаты мен сенімінде. Однажды маленький мальчик вернулся со школы с пакетом, письмом от своего учителя к матери. Мать взяла письмо, распечатала конверт, прочитала и заплакала. Мальчик стал успокаивать: «Почему ты плачешь, мама? Что там написали?» «Здесь, говорит, написали, что ты гений. И эта школа не может тебя дальше обучать. Ты должен учиться дома у родителей. То есть ты это все освоил». Прошло очень много лет. Матери уже не было. Он, копаясь в старых бумагах, нашел этот школьный конверт. Там было написано, что ваш сын слаборазвитый и учиться в этой школе не может. И этот человек был Томас Эдисон. Лампочки, которую мы, вся планета до сих пор пользуется, великий изобретатель. То есть такая оценка и вера матери, что сделала с человеком. Елбасыны ұйып тыңдаған аруларда ағынан жарылды. Антарктидаға қазақтың туын тіккен микробиолог ғалым Әлия Ерназарова әйелдер қауымының атынан елбасыға алғыс айтты. В Антарктиде было холодно, но нас согревала необыкновенная гордость за нашу страну, за ее достижения. И все мы знаем, что за всеми победами стоит ваша личность. Поэтому, Нурсултан Абишевич, позвольте от лица всех женщин пожелать, чтобы Казахстан под вашим началом покорял все новые и новые высоты, а мы окажем вам самую горячую поддержку. Алыстан аттерлетіп келген арулардың бірі Ирина Сидова, Қызылжар өлкесіндегі ауыл мектебінің директоры. Қазақшаға судай ару салт дәстүрде де жетік білетінін көрсетті. Мен сізге тоғыз пернесіне Қазақстандағы 9 миллион әйелдің өзіңізге деген ықыласы сиятын домбыра сыйлағым келеді. Тыныққан сәттеріңізге домбыраныңмен бірге біздің тілегіміз де жаныңызды тербесін. Мемлекеттік тілді білесің, орыс тілін білесің, өзіңнің ана тілің неміс тілін де білесің. Әкел домбыраны. Шуақты кездесуді ақын толқын қабылша жырмен өрнектеді. Арманды сол бір тілегін, ақиқат қылған жолдасын. Қазақтың әрбір жүрегін тәуелсіз қылған ел басым, отанды ұлы байтағым, көркейткен сізге арысым. Еліп рахмет айтамын ұрпағым үшін, бәрі үшін. Ал әнші Мария Галицкая әннен шашу шашып мерекелік көңіл күй сыйлады. Елбасы арулармен емен жарқын әңгімелесті. Әртүрлі тақырыптарды қаузады. Тіпті қылықты қыздармен тіл табысудың әдіс тәсілдерінде ортаға салып, әзіл айта отырды. Хочешь понравиться женщине, Эдике? Если она красивая, говори, что ты умная. Если она не очень выглядит, говори красивая. Если не то, не другое проходит, скажи, как ты похудела? А, правильно? Видишь? Вот я им все время учу и умеют обращаться. Шуақты кездесуден соң мемлекет басшысы аруларға тосын сый жасады. Ақорданы аралатып, жеке кабинетін көрсетті. Сый құрметтен соң ару аналар әсерлерімен бөлісті. Айтқан сөздерін, әңгімесін тыңдап отырдық. Және елбасы бізге экскурсия жасады. Бұның өзі өте ерекше, оның жеке кабинетін көрдік. Енді не айтам, мен бақыттымын, алға шүкір, мың да бір рахмет осындай мемлекетте өмір сүріп жатқаныма.
Мұхтар Ыбырайым, Еділ Ермекбаев, жеті күн президент телерадио кешенінің көмегімен.